Қайырлы күн, құрметті әріптестер, менің аты жөнім Нұрсапа Нұрбай. Астана қаласы нөмір 66 мектеп лицейінің және зерделі ақыл ой дамыту орталығының химия пәні мұғалімімін. Қазіргі таңда қосымша біргеміз білім жобасы бойынша осы еріктілік жұмыс атқарамын, яғни Шығыс Қазақстан облысы және Ақмола облысы бойынша мұғалімдерге және оқушыларға тегін көмек көрсетемін. Ол көмек қандай? Ол оқушыларды олимпиадаға тегін дайындау, яғни осы Шығыс Қазақстан облысы және Ақмола облысын. Бұл тек қана осы екі облыс бойынша ғана емес, мен бұған дейін астаналық әріптестеріммен де үнемі айтып жүремін, олимпиадалық дайындыққа кезген уақытта оқушыларға тегін көмектесуге дайынмын. Енді не үшін олимпиада? Өйткені мен өзім 2011 жылдан бастап мектепте жұмыс істеймін, сол аралықта олимпиадада азды көпті жетістіктеріміз бар. Ол міне, бірінші 2013-2014 жылы менің ең алғашқы олимпиаднигім Сейфуллин Бадәулет 2 жыл қатарынан республикадан қола медаль алған 10-11 класстарда. Ең қызығы, бұл оқушы 9 класта олимпиадаға қатысып, аудандық олимпиаданың бірінші турдан өтпей қалған. Өздеріңіз білесіздер, бірінші турда күні бүгінге дейін жалпы 35 балл, бұл оқушы 4 балл ғана алған 9 класында. Екінші турға өту үшін 6 балл жеткілікті болған. Қарап отырсаңыздар, міне 9 класта ол аудандық олимпиаданың бірінші турынан өтпеген оқушы, 10-11 класта ол аудандық олимпиада емес, республикалық олимпиаданың қола медаль алған. Яғни бұл менің мақтанып айтылады. Ең үздік оқушылардың бірі, өте еңбекқор бала болды. Одан кейін 2015 жылға келгенде Болат Бекбек Сұлтан деген оқушым тұңғыш рет республикалық олимпиаданың 6 медаль алды. Ол Орал қаласында өткен олимпиадада 9 класс оқып жүрген кезде. Енді тағы бір қызықты статистика бар. Осы Болат Бекбек Сұлтан Астана қаласында химия пәні бойынша соңғы рет алтын алған оқушы болып саналады күні бүгінге дейін. Яғни арада 5 жыл уақыт өтті, бірақ 5 жылдан бері Астана қаласында химия пәні бойынша республикалық олимпиададан әрбір де бір оқушы алтын медаль алмаған. Одан кейінгі мынау жерде 2017 жылғы Павлодарда өткен олимпиадада солдан оң қарай мынау үшеуі 66 мектептің оқушылары. Бірінші болып Нұржан Қымбат география пәні бойынша қола медаль алған, Бектұров Данарбек және Әбілқасым Дәурен сәйкесінше 9-ші және 10-ші сынып оқушылары, олар екеуі де қола медаль алды. Енді республикалық олимпиадаға қатысудың өзі үлкен жетістік, ал ол жерден орын алу ол тіпті де үлкен дайындықты қажет етеді. Сондықтан мен осы тәжірибелермен сіздермен алдағы уақытта бөлісуге дайынмын. Мысалы, мынау жерде Дәурен қазіргі кезде Будапештте Венгрияда оқып жатыр. Венгрияда Дәурен 2016 жылы Рио-де-Жанейрода өткен халықаралық ғылыми жобалар жарысында 6 медаль алған оқушы. Және осы оқушыларды дайындау барысында азды көпті тәжірибе жинадық, сол тәжірибемен сіздермен тегін бөлісуге әрқашан дайынмын. Енді нақты квалификациялық тестке келсек, мен өзім педагогик мастер категориясын алғанмын 2018 жылы. Яғни 2018 жылы мен осы педагогик мастерге квал тест тапсырдым. Мынау жерде көріп отырсаңыздар, өзі жалпы квал тестте менің соңғы нәтижем 107 балл деп тұр мынау қағазда. Бұл жерде менде педагогика бойынша 30-дан 30 балл толығымен, бірақ химиядан жалпы 80 балдан 77 балл, яғни 3 балл жоғалттым. Ол барлығы да бір жауабын таңдауда 16 сұрақ, 26 сұрақ және 32 сұрақтарда менде қате болды. 26 сұрақта мен өзім техникалық қате жібердім. Өйткені мынау жерде есеп, қарапайым есеп. Міне, көріп отырсаңыздар, тест кітапшасында мен 62.5 деп белгіледім Д жауапты, бірақ мынау жаққа мен Б жауап деп белгілеп қойдым. Кітапшаға қате белгіледім. Бір балл осы жерден жоғалттым. Ал келесі менде 16-шы және 32-ші сұрақтарда. Бұл үш сұрақта да мен апелляцияға бергем. 16-шы сұрақта менде метанол қатарындағы спирттерге химиялық байланыстың түрі дейді. Бұл жерде мен таңдаған ковалентті полиэстер байланысы, дұрыс жауап кодында ол сутектік ковалентті полиэстер және ковалентті полиэстер байланысы. Бұл апелляциялық сұрақ қанағаттандырылған жоқ. Яғни бұл сұрақ үшін маған ешқандай балл қосылған жоқ. Келесі бір сұрақ ол 32-ші сұрақ. 32-ші сұрақта міне мынау ацетилен, ацетиленнен көтер бұрясасы, алдегид, карбон қышқылы мен сірке қышқылы шығады. Енді ары қарай сірке қышқылына аммиак қосқанда не шығады? Тест центрінің жауабында ол аммин сірке қышқылы, яғни глицин болады деп берілген. Мен белгіледім сірке қышқылы аммоний. Өздеріңіз де жақсы білесіздер, аммин қышқылдарын әдетте карбон қышқылдарының галоген туындыларынан алады. Сірке қышқылы қышқылдық қасиет көрсетеді, аммиак негізгі қасиет көрсетеді, яғни бұл қышқыл негізі арасындағы тұзсыз реакциясы сірке қышқылы аммоний. Яғни бұл сұрақ дәлелденді. Тест центрі болған плюс 1 балл қосты апелляциядан. Сонда менде жалпы 108 балл болды. Нәтижесінде 2018 жылы міне
Нұрсапа Нұрбай 2018 жылы 27 желтоқсанда педагог шебер, яғни педагог мастер категориясын алғанмын. Енді нақты тест тапсырмаларын қарастыруға келсек. Мынау нұсқа да интернетте жүр, бұл қай жылғы нұсқа, қай кездегі нұсқа екенін білмеймін, бірақ енді сіздерге көмек ретінде осының шығарылуын қарастырайық. Бұл нұсқаның енді бір қанша қате сұрақтар бар екен, мен кеше оны өзім қайта қарап түзетіп қойдым. Сол түзетілгені бойынша сіздермен бөлісетін боламын. Онда бірінші сұрақта реакция берілген, енді бұл жерде натрий карбонат пен натрий хлоридтің алдында коэффициент. Онда мында бірден теңестірейік. 2, алюминий 2, бізде карбонатымыз 3, 6, 3, да 3 болу керек. Осындай коэффициенттер болады. Сонда бізде натрий карбонатының алдындағы коэффициент 3, хлоридтің алдындағы 6, онда 3 те 6 деген жауап дұрыс. Екінші сұрақта бұл зат мөлшерінің екі формуласы, яғни масса бөлінген малярлық масса, көлем бөлінген малярлық көлем. Енді осы жерде малярлық массаны табу үшін біз массаны көбейтеміз малярлық көлемге 22 де 4-ке, бөлеміз көлемге 2 де 8-ге. Енді 2 де 8 бен 22 де 4 қысқарады, 8-ге тең. Онда 5 те 5 8-ге көрсек 44. Ол бізде сыр жауап. Мынау есеп интернеттегі нұсқасында қате жүр, ол жерде 8 литр деп берілген, бірақ дұрысында 44 те 8. Онда сутектің молекула саны. Молекула санын табу үшін бізге зат мөлшері мен Авогадро санын көбейту керек, зат мөлшері ол көлемді малярлық көлемге бөлгеннен табылады. Мынау жерге қойсақ, 44 те 8-ді бөлеміз 22 де 4-ке, көбейтеміз 6 бүтін 102-ке, оның 23 дәрежесі. Мынау 2 моль шығады, 2 мольді 6-ға көбейсек 12 де 12 бүтін оның 23 дәрежесі. Енді ас содасының 2 мольнің массасы. Ас содамыз ол натрий гидрокарбонаты. Енді ас содасы мен соданы шатастырып алмау керек. Содамыз ол натрий карбонаты, натрий 2CH. Ас содасы натрий гидрокарбонат. Енді мынаның мөлшері бізде малярлық массасы 84 грамм моль. 2 моль деген сөз осыны 2-ге көбейтеміз, онда 168. Енді қарасақ 168 грамм моль, 168 грамм, яғни дұрыс грамм массаны сұрап отыр. Көлемдік қатынас заңының негізін қалаған ғалым, ол бізде Гей-Люсак. Бұл жерде енді Пруст ол құрам тұрақтылығы заңын қалаған, Ломоносов ол массаның сақталу заңын қалғанда, енді Кекулев ол сіздер жақсы білесіздер бензолдың формуласын ашқан, Кольбе реакциясы деген бар. Келесі сұрақтар, реакция теңдеуіне коэффициенттер дейді. Мына реакцияны теңестіру керек. Бұл жерде темірдің алдында 2, мыналардың алдында оттекті теңестіру үшін 3 және 3. Енді коэффициенттеріміз сонда, мынау коэффициент 1 деген сөз, 1-ден басталатын 1, 1, 3, міне, да жауапты, 1, 3, 2, 3. Жай зат бізде алмаз, қалған енді жай зат емес екенін білесіздер. Мынау есепте интернеттегі нұсқасында 2 моль деп жүр, ол 2 емес, 0,2 моль. Сонда жалпы қосындымыз 0,9 моль, жалпы 0,9-ды көбейтеміз, бізге көлем табу үшін 22 де 4-ке. Бұл енді 22 де 4-тен кішкене ғана аз сан шығу керек, ол 20-да 16 литр. Оны көбейтсек 20-да 16 литр шығады. Келесі сұрақ ол молекулалық массаны, яғни МР табу сұрағы. Бұл ең оңай сұрақ деп ойлаймын. Бұл жерде дұрыс жауап А жауабында шығады, 159. Қайтымсыз реакциялар кезінде, қайтымсыз деген сөз қайта қалпына келмейді. Онда жауаптардан қарасақ, реагенттер толығымен өнімдерге айналады. Иә, осы жауап дұрыс. Түзілген өнімдер өзара әрекеттесіп бастапқы заттарға айналады. Бұл қайтымды реакцияның қасиеті. Сонымен дұрыс жауабымыз е. Хлор атомының энергетикалық деңгейіндегі электрондардың орналасу мен сыртқы қабатындағы электрондық формула, яғни хлор 17, онда 287 деген жауап дұрыс. 287, осы бір ғана дұрыс жауап бар. Келесі сұрақта ядролық күштер дейді. Ядролық күштен ядрода бізде протон мен нейтрон бар. Протон нейтрон, яғни осы протон мен нейтронды ұстап тұратын күштер бізде ядролық күш деп аталады. Бұл да оңай, яғни бұл теориялық сұрақ. Келесі сұрақта периодта элементтің реттік нөмірі өскен сайын дейді. Периодта деп отырамыз, солдан оңға қарай реттік нөміріміз өседі. Осы жерде ядро заряд кемейді, жоқ, ядро заряд артады, дұрыс. Металдық қасиет, жоқ, электрон қабатының саны өзгермейді, ядро заряды тұрақты, жоқ. Сонда дұрыс жауабымыз ба. Реттік нөмірі 29-ға тең элемент атомының ядросы мынадай бөлшектерден тұрады. Яғни 29 ол бізде купрым, 29 реттік нөмірі ол қайталанбайды, біреу ғана болады барлық элементте. Енді бізде купрым әдетте МР-ін 64-те боламыз, сонда 64-тен 29-ды азайсақ, нейтрон 35, 29 протон, 35 нейтрон. Дұрыс жауабымыз. Негізгі топша бойынша элементтердің атом ядросының заряды артқан сайын элементтер қасиеттерінің өзгеру. Бұл енді негізгі топша бойынша жоғарыдан төмен қарай деп отыр, ядро заряды артқан сайын деген. Онда металдық қасиет кемейді, жоқ, металдық қасиетіміз артады. Металдық және бейметалдық қасиет артады, екеуі бірдей болмайды. Бейметалдық және металдық қасиеттер артады, жоқ. Металдық және бейметалдық қасиеттер кемейді, жоқ. Металдық қасиеттер артып, бейметалдық қасиет кемейді. Яғни дұрысымыз осы.
Кальций бромиді молекуласында химиялық байланыс. Кальций бромиді, яғни бұл метал мен биметал, онда иондық байланыс. Келесі сұрақта ковалентті полиэстер байланысы бар заттар дейді. Ковалентті полиэстер, яғни ковалент болу үшін ол тек қана биметалдан оралған зат болу керек. Полиэстер болу үшін әртүрлі биметал болу керек. Енді сол бойынша қарасақ міне, биметалдар С жауапты ғана. Мынада метал бар, метал бар, мыналар жай зат, полиэстер байланыстар. Аммиак молекуласының пішіні. Молекуланың пішіні, яғни NH3, ол әдетте азот, 3 сутекпен болады бұлай. Және азот бізде 5 валенттілік электрон бар, сонда бір жұп электрон төбесінде тұрады. Сонда бұл дұрыс тригоналды пирамида пішінді молекула деген. Сызықтық болмайды, сызықтық ол әдетте алкиндерде болады. Сосын СО2 сызықтық болады. Берилий, хлор 2, тағы басқа. Бұлар сызықтық болады. Сфера тәрізді деген ол мүлдем ондай молекула болмайды. Тетраэдрлі ол алкандарда болады. Метан тағы басқа. Бұрыштық молекула ол су молекуласы. Су молекуласы бұрыштық молекула болады. Өйткені мына жерде екі жұптасқан байланыс түзген электроны бар. Сондықтан ол бұрыштық молекула. Енді молекулалық кристалл тор түйіндерінде орналасқан бөлшек. Өзі айтып отыр, молекулалық кристалл тор түйіндерінде молекула орналасады. А металдық кристалл тор түйіндерінде метал катион орналасады. Метал катион. Атомдар атомдық кристалл тор түйінде орналасады. Не, катиондар ол метал кристалл тор түйінде. Иондық кристалл тор түйіндерінде катиондар мен аниондар, яғни иондар орналасады. Келесі сұрақта пи байланысы бар заттар жұбы дейді. Пи байланысы ол қанықпаған, немесе қос байланысы, үш байланысы бар заттарда болады. Алкандарда болмайды этан. Этил спирті бұл қаныққан спирт бұларда болмайды. Сірке қышқылы және этан. Бұл жерде этан бар болмайды. Бензол және бутан. Бутан бар болмайды. Енді сірке әлдегет және этилен. Этилен дейді алкен екен білеміз. Сірке әлдегетіміз CH3, COOH. Карбонил тобында бізде қос байланыс бар. Оның біреу пи, сондықтан бұл болады. Келесі бізде 21-ші сұрақта. Мынадай теңдеу берілген 5 мол тотықтырғышпен әрекеттесетін тотықтырғыштың зат мөлшері. Тотықтырғыш, яғни мынаны бірінші теңестіру керек. 4 бұл реакцияны жақсы білесіздер. Көп кездесетін реакция. 4, 6. Тотықтырғыш оттек. Сонда оттек 5 мол тотықтырғышпен әрекеттескен тотықтырғышымыз аммиак. Онда оның коэффициенті 4. 4 мол. Өйткені мына коэффициентіне сәйкес беріп тұр мольді. Келесі сұрақта, енді бұл жерде мынау қысқартылған теңдеулерін интернетте қате берілген, мен оны түзеткенде жоқпын. Енді анықтамасы бойынша анықтап көрейік. Әдетте тотықсыздандырғышымыз, ол электронды береді, тотығу дәрежесі оның артады, электронды бізде береді. Тотықтырғышымыз электронды қосып алады, тотығу дәрежесі кемейді, электронды қосып алады. Енді осы бойынша қарайық. Тотықсыздандырғыштан тотықтырғышқа ауысқан электрон санын анықтауға негізделген. Бұл сөйлем дұрыс. Тотықсыздандырғыштан тотықтырғышқа, өйткені тотықсыздандырғыш электрон берсе, тотықтырғыш оны қосып алады. Енді тотықтырғыштан тотықсыздандырғышқа ауысқан жоқ, келмейді. Тотықсыздандырғыштан тотықтырғышқа ауыспаған дейді. Жоқ. Тотықтырылған тотықсыздандырғышқа берілген электрон санын жіктеуге негізделген. Енді бұл жерде тотықтырғыштан деп айтылған болуы мүмкін. Бұл да дұрыс емес. Тотықтырғыштан тотықсыздандырғышқа ауысқан электрон санын анықтауға негізделген. Бұл керісінше айтып отыр, тотықтырғыштан тотықсыздандырғышқа деп. Енді анықтамасы осылай, тотықсыздандырғыш электрон береді, тотықтырғыш қосып алады, енді сол екеуінің арасында баланс жасауға негізделген ереже. Енді бұл реакцияның қысқартылған теңдеуі бізде SO3 2 минус плюс MnO4 минус плюс H плюс бізде SO4 2 минус Mn 2 плюс және H2O. Мынау қысқартылған теңдеу, енді осыны ары қарай теңестіру керек. Теңестіргенде бізде мыналардың алдында 5-тен тұрады, маргенстің алдында 2-ден. Енді оттектерді қарасақ 15, 8, 23. Мына жерде 20, мында 3 болу керек. Мында сутектің алдында 6. Сонда бізде 15, 23, 20, 23. Осылай. Қысқартылған электрондық баланс теңдеуі осы болу керек. Дұрысында. Келесі сұраққа келейік. Мына реакция теңдеуіндегі бойынша дейді, 4 мол тотықтырғышпен әрекеттесетін тотықтырғыш. Сонда бұл жерде тотықтырғыш тотықтырғышты өте жақсы білу керексіздер деген сөз. Тотықтырғыш бұл реакцияда күкірт қышқылы, H2SO4 тотықтырғыш. Тотықтырғышымыз онда көміртек. Бұл тотықтырғыш тотықтырғыш ол тек қана бастапқы реагенттерде ғана болады. Енді теңестірсек, күкірт қышқылының алдында 2, SO2-ның алдында 2, судың алдында 2. Бұл реакцияны енді жатқа бөлетін шығарсыздар, көп кездесетін реакция. Енді бізде 4 мол тотықтырғыш деп отыр, күкірт қышқылы 4 мол. Тотықтырғыштың молі затын мөлшерін x. Яғни коэффициенті 2 де 1, тең жартысындай. Онда 4-тің тең жартысы 2, 2 мол.
А бізге массасын сұрап отыр, онда массасы 2 мольді көбейтеміз, молекулалық массасы 12 грамм моль, сонда 24. Келесі сұрақта, күкірттің оттекпен әрекеттесе тартпашкекті жүрі себебі дейді. Енді ол бұл жерде түзілетін SO2, ол тұншықтырғыш иісі бар, өткіресті улы газ. Енді шіріген жұмыртқаның иісі бар дегенде ол H2S, сосын тағы бар сарымсақ иісті газ деген ол фосфин, PH3, бұларда білу керек енді түсін, иісін. Және NO2 бар, қоңыр түсті өзіне тән иісі бар газ, улы газ ген. Енді ең соңғы себіміз бүгінгі мына бірінші бөлімді қарастыратын темір хлоритін алу үшін қажет тұз қышқылының массасы. Онда бізде темір мен 2H хлор, әдетте темір тұз қышқылымен әрекеттескенде эквивалент болады, ферм хлор 2 және H2. Осы жерде тұз қышқылының массасын табу керек, мына массасын. Темір хлоритінің массасы 37 грамм. МР мында 127, H хлор бізде 36,5, 2-ге көбейтеміз 73. Енді осы пропорциядан x-ті тапсақ, 73-ті 37-ге көбейтеміз, 127-ге бөлеміз, сонда 21,2 грамм шығу керек екен. Есептің жауабы 21,2 грамм. Осымен бізде бірінші бөліміз аяқталды. Біз бұл бөлімде 70 сұрақтың 25-ін, алғашқы 25-ін қарастырдық. Енді бұл жерде көбінесе оңайырақ сұрақтар, көбі теориялық сұрақтар болды. Енді ең көп қайталанған сұрақтар ол жаңа тотығу тостандыру реакцияларына қатысты, тоттырыш тостандырғыш. Одан кейін зат мөлшерінің үш формуласы бойынша оны жақсы білу керек дегенсіз. Жақсы, осымен аман сау болыңыздар. Мен өзім жалпы бір нұсқа тестті 3 бөлікке бөлдім. Ол 1-ден 25-ке дейінгі бірінші бөлік, бұл ең оңай бөлігі. Екіншісі 26-дан 50-ге дейін, бұл жерде негізінен есептер. Үшіншісі 50-ден 70-ке дейін, бұл жерде көбінесе жаңа көп жауабын таңдау және мәтіндік тапсырмалар. Екінші бөлігі ең күрделірек бөлім, өйткені негізінен есептер болады. Алдағы келесі видеода біз осы екінші бөлімді қарастырамыз. Енді бұл жерде толық бір нұсқаны бір видеоға салудың өзіндік техникалық қиындықтар бар. Өйткені видеоның көлемі үлкен болған сайын оның жан жүктеуі тағы басқа ұзақ уақыт алады. Немесе ол қысқа уақытта жүктеу үшін оның видеоның сапасын жоғалту керек болады. Оны ары қарай реттеу бар, сол үшін үш бөлікке бөлдік.